Сәлем баршаға. Бүгін дәмі тіл үйретін жасымық сорпасын дайындаймыз, яғни чечевичный суп. Алдымен табаға кішкене көкөніс майын және сары май салдым. Көкөніс майын сары майдың күйіп кетпеу үшін салдым. Және бір орташа пиязды қуырып, қатты қуырудың қажеті жоқ. Пияз кішкене ғана жұмсара бастаған кезде сәбіз бен сарымсақ, яғни чеснокты турап салдым. Көкөністерді өз қалаған формаңызда турасаңыз болады, өйткені соңында біз блендермен еземіз. Сәбіз бен чеснокты әбден қуырып болған соң болгар қалампырын саламыз. Болгар қалампырын көп салудың қажеті жоқ, жарты болгар қалампырын салсаңыз жетеді. Ұнатпайтындар мүлде салмақ қойса да болады, дегенмен сорпаға әдемі дәм береді. Ең соңында картоп, өзіңіз қалаған приправалар, яғни дәмдеуіштермен тұз саламыз. Және кішкене томат салып, әдемлеп қуырамыз. Көп қуырудың қажеті жоқ, әбден жуып тазалап алған жасымығымызды үстінен саламыз. Жасымықты көкөністермен бірге қуырудың қажеті жоқ, үстінен бірден қайнаған су құямыз. Мен бұл жерде жасымықты стаканмен өлшедім, яғни 300 мл шығатын стаканға толтырып жасымықты жудым және 1,5 литр су құйдым. Жасымық тез піседі, сондықтан 20-25 минут көлемінде бетін жауып әбден қайнатып аламыз. Егер сорпа қою болып кеткенін сезсеңіз, үстінен кішкене су құйып және тұзын көріп тұз салсаңыз болады. Су міндетті түрде қайнаған су болу керек. Міне, сорпамыз дайын. Дәл осы күйінде бере берсеңіз де болады, дегенмен мен блендермен езіп, пюре қылып бергенді ұнатамын. Пюре қылып, оған гренки, сухарикелерді қосып, ішкен өте дәмді болады. Міндетті түрде зелень қосыңыз, петрушки, укроп. Және осы тұрысында бір лимонның суын сығып салсаңыз болады. Дәмі деген керемет болады. Мен дегенмен біздің үйде лимонды ұнатпайтындар бар. Давлениесі төмен адамдар бар, сондықтан лимонды тек өзімнің кесеме ғана саламын. Видеоны көріп болған соң, каналға тіркеліп, міндетті түрде лайк немесе дизлайк қалдыруды ұмытпаңыздар.